Братан, сен аман есен жеткеннен кейін жақсылап тұрып душқа түсіп алсайшы. Приколды өлтіресің, а? Я прикол емес, действительно саған душқа шомылып алу керек. Салтанат. Иә. Қалайсың? Жақсы. Айтпақшы, Салтош. Ау. Осы сенің жігітің бар ма? Бар. Жібер онда қолыңды. Че, кеттік па? Айдос, не істеп отырсың? Артымыздан қумасын деп дөңгелектерін жарып тастап жатырмын. Сен жындысың ба? Біздің де дөңгелектерін жарып тастапсың ғой. Бәсе, нағыз 8 деп қоямын. Руль мен жақта ма, не? Руль сен жақта ма, не? Руль мен жақта ма, не? Прикинь, руль мен жақта. Айдос, сен құсты кішкене отқа жақын ұстасайшы. Мен медиум прожарка жегім келіп тұр. Жоқ, сонда мен новый машинамды орман ішіне тастап кеттіңдер ма? Енді өртеніп жатқан машинаны алып кете алмаймыз ғой біз. Не қыл дедің? Лапылдап жанып жатқан машинаны ойнап айттым, ойнап.